Біз бүгін наклейка. Блин. Біздің алдыңғы видеомызда Лабубу Блинпактың Санриосы болған. Иә. Соны енді біз Достар, наклейка қыламыз. Қарасаңыз, жартысынан мен өзім салдым. Әлі бояған жоқпын. Мынау Кроми, Кроми, мынау не деуші еді, мынау ғой. Наушник саған. Мына жерде тағы қасында мынандай наушник бар, ол сыймайды. Мынаны кішкене шетелеу жазып қойыппын. Енді осыны блокнотқа жабыстырамыз. Мынандай блокнотқа жабыстырамыз. Аянада, Аян, блокнотын көрсетіп жібер. Скотч жабысқаған ғой айнаның бетіне. Біз қазір жабыстырайын деп бастап жатырық. Вообще, ең бірінші тастырып кетейін. Мына бізде баласы, мына бізде мамасы, мына бізде папасы. Мынау кішкентай баласы, мынау да кішкентай баласы. Мынау ең бұзық кішкентай баласы. Ал осылайынан Мамасы. Осындай. Достар, тоқтаңыздар. Бұзық, Достар, қараңыздаршы. Қараңыздар, мен қолымнан кешеден бастап әлі осы сақтап қойған наклейкаларым менің. Күшті осы наклейкаларымды видеоға түнімен жасадым. Ой, сағат қанша айтайын ба? Бір кеше. Ой, блин, қалып. Ол тұра берсін. Енді жабыстырсаңдаршы. Мен наклейкам алып отырмын. Давай, бұлар керек емес. Мына. Ертігенді жабыстырамыз. Мен ең бірінші мынадан бастағым келіп тұр. Мен болса Кумидан бастам келіп тұр. Аяқтан бастап келіп тұр. Ол Мелодия, Аяна. Ол Мелоди, ол Hello Kitty емес. Достар, көбісі жазады шығар, не үшін Hello Kitty деп жатсыңдар деп. Ол Мелоди вообще тұр. Осылайдан мен мынаған жабыстырамын ең бірінші, осыған. А, жоқ, мынаған жабыстырамын. Бәси. Мына осылайынан. Қазір ашып көреміз. Мынандай, достар, қараңыздар, мынандай шығады ғой, осыны қатты ұстайсыздар да и ары қарай ашасыздар. Ол өзі жабысып қалады. Міне. Мен аяққа жабыстырдым. Кішкене былай жабыстырайын. Мынаның төбесіне папасы деп жазып қоямын. Папа деп. Да, мамасы. Жастым. Қайта маған скотч керек болып тұр. Осыған жабыстырамыз. Так, бұда резинкасы қайда? Іздеу керек. А, вот. Опа. Опа, опа, о, о. Біз сөз ба? Енді біз оны Достар, мен осылайынан істеп жатырмын. Өйткені әсме болып қалсын. Мына жерге сыймайды, астына жасайды. Енді мынаған. Шар. Ана, анаған. Мынау мамасы дәу болғандықтан дәу. Ой, кішкентай алып қалдым. Мына бізде Блинкпак наклейка, төбесіне жазып қою керек қазір. Ручки тұр. Ой. Так, так, так. Екеу. Қараңыздар. Осы Hello Kitty ұнайды маған, әдемі. Иә, маған да қатты ұнайды. Ей, осы капибара мен ұнайды. Шу мынау ұнайды. Давай, жабыстыр. Мына бетіне сыймайды екен. Мына жерге жабыстырамыз. Мына жерге басқа наклейка жабыстыра саламын. Достар, мына жерге өзімнің нем, фамилиям жабыстырып қояйын ба? Дау баясы берем. Аяна прям пар пармен алады. Давай, жабыстыр. Ана артындағы скотчын алып тастаса, берші, соны алып таста. Ма, ма, клейім қайда? Енді клей. Мына сұр. Мынаның төбесі жағылады екен. Көкті. Мынау мороженныйге ұқсайды екен. Короче, клейде тұратын хит мороженое ғой, енді шығып жатқан. Соған ұқсайды екен. Мына жерге кішкентайларын жабыстыра салайық. Мыналарын мына бүйтіп жабыстырып қою керек еді. Теперь ағана сөйтіп носетін тастадым. Айна, қалай қалай түсінбедім. Достар, бізге қолдау білдіріп, комментарий жазып, лайк басыңыздар, подписка жасаңыздар. Барлық комментарийді оқимыз. Бізге комментарийға осы болмаса смайлик қойыңыздар, иә, өздеріңізге ұнаған бір смайлик қойыңыздар, күліп тұрған ба, бір сондай әдемі бір смайлик қойып кетсеңіздер болады, біз соған қуанамыз. Иә. Кроме жабысты. Достар, мен мына жерге аты жөнін жазып қойдым. Қалай шығып жатыр, ұнап жатыр ма сіздерге? Добра. Ұнап жатыр. Мына қараңыздар, мына жерде не деп тұр, оқыңыздар. Болады, Айзия. Бектеміз қой, не руым. Бекте деп қойдым. Сыймай қалды ма? Иә, сөйтіп сыймай қалған. Достар, Кән, көтер, кімдікі Аяна. шыққан? Достар, кімдікі шыққан? Кімдікі әдемі шыққан? Иә, Достар, комментарийге жазып кетіңіздер. Аяна прям пар пармен алған ғой, прям сақинасымен. Кәне, Аяна, сақинаны да көрсетші. Мынау менің. Алдыңғы видеода біз Санрио несін ашқан болатынбыз, содан шыққан подаркалары: сақина, заколкасы, Кромидің мынау несі, Hello Kitty'дің. А, иә, Hello Kitty. Соны ссылкаға тастап кетемін, сол видеоны. Егер көрмеген болсаңыздар, сол видеоны көрсеңіздер болады. Достар, айтамыз. Пока. Видеоны аяқтаймыз, қыздар. Достар, комментарий жазып, тіркеліп.